Қымбат көйлек, бізөкше аяқ киім, көрікті келбет пен сәнді шаш үлгісі адам талғамының жоғары екенін білдіреді. Алайда үнемі стильді болып жүру қалтаға біраз салмақ салатыны анық. Ал бір-бірінен қалыспайтын жұлдыздар қаншалықты сән үлгісіне мән береді екен? Радасында жақсы киінетін қыздар өте көп. Нұржамалдың алғы да осы бір кереметтей өзінше бір мынандай бір керемет роскошный бір киімдерменен көзге түсіп жүреді ылғи. Бағдат Сәмединованың сөзін растау үшін бізде опера әншісі Нұржамал Үсенбаеваның үстіне ілген көйлегіне көз салып көрдік. Расында да ханымның иықтан тобыққа дейін төгілген түрмелі көйлегі өзге жұлдыздардан ерекше етіп көрсетеді. Өзіне ұнайды осы кринолин. Декольте, кринолин, операдағы үйренген стилім. Қызлала көйлек әншіге құйып қойғандай жарасымды. Матасын шетелден алдыртыпты, үлгісін қолдан тіктірген. Әде принт жасаған осы матада. Сергейдің өзі идеясы. Бірақ мен оған қарсы болмадым. Басқа дұшпан аяққа қарайтының жақсы білет бұл әнші. Өзін сән қой санайтын Айқын Төлепбергенов аяқ киімін жаңалаудан шаршамайтын болып шықты. Жақында тағы бір кебісін шетелден сатып әкелген. Айтуынша мұндай аяқ киімді шаһарымыздағы дүкендерден таба алмаған. Көбіне аяқ киімге мән аударам, және үстіме аударам. Бұл аяқ киімді мен Лос-Анджелес, Америка Құрама Штаттарында Лос-Анджелесте $300 сатып алғанмын. Жылына 700 мың көк қағаз табатын әнші әсіресе ақ түсті киімдерге үйір. Ал сахнада орындайтын әніне байланысты түрлі кейіпке енуге әзір. Бір баяу ән болса, онда костюммен шыға саламын. Егер бір билейтін ән болса, онда алба жұлба рөлге саламын. Алыс шетелдерге еліміздің атын шығарып жүрген отандық сәнгер Аида Қауменованы жұлдыздардың өздері іздеп келеді екен. Сахналық бейнелеріне көрік беріп, әншілердің қалауын орындап жүргеніне 8 жыл. Осы уақыт ішінде жұлдыздардың өзіндік стилін жақсы меңгерген. Сүйікті Майра апа Ильясова өте жақсы біледі. Осы бір мынандай ер адамдарға киім тікпеуінің себебін уақытының аздығымен түсіндіреді Аида. Дегенмен халық сүйікті әншісін кез келген шүберекте қабылдай береді деген пікірде. Әнші Саят Медеуов стильден мүлден бейхабар екенін жасырмайды. Арнайы мамандарға барып кеңесте алып көрмепті. Киімдерді киюін киім кейде тіктіріп дайындап, бірақ біреудің киімін кие болған сияқты болып өзімді бір жаңа киімнің ішінде ыңғайсыз сезініп тұрамын. Сондықтан да онша жаңа әшекейлі сұмдық киімдерге қатты құмартпаймын. Сахнаға телпегін басына қондырып саксофонын құшақтап шығатын әнші Серік Ибрагимов қолына түскен киімді үстіне жапсыра салады. Осылайша өзіндік талғамын табу үшін ғаламтордан іздеп анда-санда өнердегі дос жарандарынан сұрайтын болып шықты. Көбісі стилді ғой негізі. Қазіргі шығып жатқан жастар болғанда енді. Мен қатар, менің алдымдағы аға буын өкілдеріне стилді әнші деп мен Сәкен ағамды айта аламын мысалы. Әнші Бағдат Сәмединова көк түске әуес. Көбінесе халық әндерін шырқайтын әнші өзін талғаммен киінемін деп мақтай жөнелді. Қазіргі заманның талабынан кем қалмауға тырысам. Келер жыл мысалы қалай түс болады, қандай фасондар, кішкене стильдер модаға енеді, соның бәрін қарайластырып отырамыз. Дегенмен өзіне өзі баға бергеннен гөрі халықтың ойынан шыққанды қалайды. Стилистпен жұмыс істеймін енді. Оны ел айтсын, мен қалай айтам өзіммен кереметпін деп. Қызың көзі қызылда демекші әнші Майра Ильясова елдің көзіне бірден түсу үшін қызыл түсті жақсы көретін болып шықты. Арнайы стилистпен жұмыс істейді. Жұлдыздар жарқырап көріну үшін қалталарынан қыруар ақша жұмсауға дайын. Бүгінде өнер иелерінің кез келгенін алсақ та өзіндік стилімен ерекшеленеді.
талғамға талас жоқ деген осы.